сағат 39 минут. Құрметті көрермен, біз Таң Шолпанды қонақжай төрімізден әрі қарай жалғастырамыз. Сәлден кейін, себебі біздің меймандарымыз қазір жолда келіп қалды. Таң Шолпанда бүгін Марат Омаров пен Зарина Омарова. Егер сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Астана қаласының коды 7172. Және біздің тікелей байланыс нөмірлеріміз 75-72-22. Я баян ауыз жиып алғанша біздің қонақтарымыздың да төбесі көрініп қалған екен. Ендеше көп күттірмей күтіп алсақ, Марат Омаров, Зарина Омарова. Әке мен қызы. Қадірлі қонақтар, қош келдіңіздер. Қош келдіңіз, Зарина. Қыдыр есіңіздер. Сіздерді көрермендерге келеді деп уәде етіп қойдық. Марат аға, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Жоғары шығыңыз. Әуелі сіздердің ән шашуларыңыздан бастасақ. Бастаймыз ба? Мархабат. Қабыл алыңыздар. Арайланған, алаулаған жас қала. Махаббатым сенсің Астана. Асыл арман болашақта бастаған, ару қала сенсің Астана. Ұлып дала татулығы жарасқан, сарыарқаның төрі Астана. Бар адамның жүрегіне жол ашқан, сүйем мәңгі сені Астана. Таң атпай
көрерменнің көңілін көтеріп тастағандарыңыз үшін көп-көп рахмет айтамыз. Және төрлетіңіздер. Төрге шығыңыздар. Әңгімелесейік. Ол жанды әннің өзін осыншама керемет энергияға бөлейтін тек қана біздің Марат ағамыз ғана. Жоғаршыңыз. Сәлем жаным. Сәлем, ма микрофон. Қош келдіңіздер тағы да. Керемет ән, таң атпай. Таң атпай. Иә. Көңілдеріңізді көтердік. Көтеріп жатыр деген әңгімені айтқым келіп отыр ғой. Зарина, сіз әкеңіздің қызысыз ба? Жалпы қыздар әкесіне жақын дейді ғой. Негізі бұрыннан бері халықтың қызы болып кеттік қой біздер. Бірақ енді негізі мен өзім әжемнің қызы. Өйткені мен тұңғыш болғаннан кейін мен әжемнің қызымын. Құдайға шүкір әжем 94-те қазір. Сол әжемнің тәрбиесін көрдім деген сияқты. Енді в общем, әжемнің қызымын. Жаңаға айтылған Астана қаласы әдемі ән бұрын енді сіздің орындауыңызда Заринамен бірге дуэт. Арман қала, асыл дала деген әдемі әннің жалғасы ғой. Енді шынын айтқанда, мына 20 жыл мерей тойымыз ғой. 20 жылдай бойы Таң Шолпанда таңғы. Көңіл күйді көтеріп жүргенімізге аз болған жоқ. Таң атқаннан бастап Таң Шолпанға біз көңілді келеміз. Өйткені осындай көңілді әніміз бен, жаңа өзіңіз айтпақшы, 20 жыл бұрын мысалы Арман қала Астанамыз шынымен арман болса, қазір Ару қалаға айналды. Ал сондықтан да бұл қазіргі көңілді әніміз Зарина екеуміздің орындауымыздағы жалпы өзінің жеке орындауында осы Ару қала Астана бізге Серік Тұрғынбек ағамыз жақсылап тұрып сөзін жазып берді. Өйткені Ару қала Астанамыз мысалы қалай талай шетел араласақ та, бүкіл әлемді араласақ та біздің Астанамыз өзіміздің Астанамыз енді Ару қала дейсіз. Иә, Марат аға, әңгіге көштік қой тақырыбымыз. Расында да өзіңіздің әсем әндеріңізді бізге арнап келе жатырсыз. Көп-көп рахмет. Жалпы плагиат деген тақырыпта Марат Омаровтың аты қазір әлеуметтік желі ішінде міндетті түрде сіздің де атыңыз жүретін болды. Соңғы кездері осы плагиатқа байланысты өзіңіздің бекер қозғадым бұл өткір-өткір пікірлеріңізді білдіріп жүрсіз. Енді шынымен айтқанда шегі таусылды, негізінде айтып-айтып шаршадық. Кезінен бастап шыдамның да шегі бар дейсіз ғой. Шыдамның да шегі бар. Енді жалпы біз айтпасақ оны кім айтады? Қазіргі бүгін біз айтпасақ ағаларымыздан, ақын ағаларымыз, жалпы кеңес беретін ағаларымыздан тәрбие алдық біз. Осы күнге дейін ұлттық құндылығымыз, ұлттық намысымызды, ұлттық қасиетімізді көтеріп келе жатқан. Сол кезден бастап айтып отырмын ғой, сол көркемдік кеңес. Кеше де мысалы кешкі кездесуде кеш қалмайық деген Аман Тасығанның үлкен бағдарламасы бар. Онда да айтып отырмын осы мәселені. Айтуымыз кеміс жоқ дейсіз ғой. Әр жерде айтуымыз керек. Қазір нағыз айтатын кез келді. Себебі өз ойымда енді шақырғанда әркім өз ойын білдіреді ғой. Бізге өз ойымызды білдіре алмадық. Себебі бізге айтқызбады еш нәрсе. Енді не сұмдық? Мысалы жазған ақынның аты жөні жазылмаса, композитордың аты жөні жазылмаса, онда не ғып ол ән шығарады? Ол өз жарияланбаса. Тек қана әншімен жаңағы тақырыптың өзі ақ. Сондықтан мына бұрынғы көркемдік кеңесті қайта жандырып, қай салада болмасын қазір ұлттық құндылықты. Иә, сондай көркемдік кеңес міндетті түрде осы әндерге өзін саралап отырса, әнің де өскелең ұрпаққа үлкен үлгі болады ол. Аман есен әдемі күйінде жететіні. Енді масқара ғой енді. 10 жылдан кейін біз ана шетелден ұрлап жатқан күні кеше ғана статья шықты менде. Өзім жаздым арнайы. Қазақ әдебиетінде қазір шақырып алып отырмын. Бүгінгі жастардың, қазіргі жастардың шетелден ән ұрлауы үлкен катастрофа. Бұл плагиатство бірден айтқан кезде. Шынудан асқаннан кейін жаңағы көшіру. Мен айта салам хит болса. Не сұмдық мынау? Не сұмдық? Кең байтақ даламызда ән де жетеді, жыр да жетеді. Біздің қазағымызды қалай айтсақ та жақсы. Неге өзіміздің әндерді насихаттамасқа? Өзіміздің әндерді шетел тыңдайды керек болатын болса. Зарина ханым, қазір сіздің орындап жүрген әндеріңіз Марат Омаровтікі емес. Яғни әкеңізден алмайсыз. Әкеңіз ренжіген жоқ па? Баламнан алды. Заман үй әндері. Жоқ, негізі менің репертуарымда көбінесе әкемнің әндері. Бірақ та енді мен әнші болғаннан кейін маған әкем рұқсат береді. Әрине жан жақты болу керек.
Қазір енді... Жастық қой, жастық. Жас, басқа жас тейлі дейді, заманауи істейді. Бірақ міндетті де көрсетеді оны Зарина өзі. Ең бірінші әкеме жіберемін, жағы WhatsApp арқылы көріңіз, тыңдаңыз, қалай сізге ұнайды ма, ақылдасып, әрине. Өйткені енді ең басты ұстазым менің. Е, оның үшіне қазіргі заманауи, қазіргі сұраныс, жастардың сұранысы демекші барлық жан жақты қамтылу керек қой. Сол орайда, Зарина, өзіңнің әндерің соңғы уақытта орындап жүрген, өте әдемі. Бұрын енді папаңның әндерін орындап жүрсең, папаңның әндері ол нағыз қазақтың ән өнері тарихында қалады, керемет әндер. Енді әрі қарай сол папаңды алға қоя отырып, жастарды осындай бағытта әндер жазсаңдар қалай болады деп өзіңде бір ауыз ұсыныс жасасаң. Меніңше керемет әндер өмірге келер сөзсіз. Ұсыныс жасалғаннан кейін айтылып отқан әндер деп ойлаймын негізінде. Мысалы әншінің өзі, мысалы барлық әнші, мысалы айтып отыр ғой әншілер, композиторлар жазбайды деп. Келсін, бес жанрда, бес тақырыпқа, бес жолда жазып бере аламыз. Біз мысалы сұраныс жасаса. Марат аға, біз қазір бір дайындап келген шағын ойынымыз бар еді. Соны сіздермен жалын неше күннен бері сіздер келеді деп ойынды дайындап өзі естіп жатырмыз әлеуметтік желіде. Мынау неге байланысты емес па? Саяхатқа байланысты емес па? Жоқ, әртүрлі ғой. Мына бір қағаздар сіздікі. Биіктаудың басында келмей қалған қасиеті болмаса неге қалған деп қазір айтып отырмын. Сауалдар қоямын, соған тез тез жауап берсеңіздер және де көрерменге көрсетіп отырамыз. Сіздер бөлек бөлек жаза берсеңіздер болады, әркім өз пікірі. Жазу керек пе? Қандай әнді сүйіп тыңдайсыздар? Ең сүйіктісі қайсы әндердің ішіндегі? Өзімнің ба? Өзімнің әндерім ба? Жалпы ма? Жалпы, жалпы. Қандай әндерді сүйіп тыңдайсыз? Тез-тез өзі. Уақыт кетті. Бәрін жазу мүмкін емес әрине? Жоқ, көп па? Ең сүйікті әндерді жазу керек па? Жоқ, ең жақсы көретін бір әніңізді жазыңызшы. Мынау Марат Омаровтың сүйікті әні осы екен деп салатындай. Келесі. Ең сүйікті фильмдеріңіз? Бір фильм. Ең сүйікті фильм. Сіздер қаншалықты ұқсас екендеріңізді бұл сауалнама арқылы тексергіңіз келіп отыр. Қазақша болу керек пе бәрі? Ешқандай не жоқ, онда шектеу жоқ. Үшінші, қандай түс ұнайды? Түс? Түс. Қызыл, сары, жасыл, ақ. Марат ағамызға қызыл түсін айтын сияқты мен ойымша. Байқайсың бос? Қызыл, қызыл түсін. Огонь ғой, огонь. Огонь, огонь, от. Келі сұрақ. Қандай тағам түрін ұнатасыз? Мен түрін. Және де бос уақытыңызда айналысатын ең сүйікті істеріңіз? Юха, Зарина. Жақсы, осы бес сұрақтың қазір мен сауалдар қайталап отырам. Сіздер өздеріңіздің жауаптарыңызды оқысаңыздар. Қандай әнді сүйіп тыңдайсыз? Ең сүйікті әніңіз қандай? Марат аға. Әрі әкем, әрі анам болған, әрине анашым. Анашым. Енді Зарина. Мен де алыс кеткен жан гүлім. Алыс кеткен жоқ. Әрі әкім өзінің бой томарын жазған фильм дедің ба? Я фильм. Енді менікі кішкене шетелдің киносы «Отпуск по обмену». Маған да қатты осы фильм. Аға, сіздің сүйікті фильм? Ер азаматқа бұл өмірде келген екен өткірлік, өжеттілік, қайсарлық, қайраттылық. Батыл жүрек дегені, қырабай сердце. Айтша келді. Қандай түс ұнайды дедік біз? Мен көріп қызыл түс қой. Вау! От болып жаңын. От болып жаңын. От болып жаңын. Маған сиреневый. Күлгін көкіс. Күлгін көкіс, иә. Қандай тағам түрін ұнатасыздар? Бәлкім осы жерде бір ұқсастық бар шығар. Енді жалын, талай шетелде болып жүреміз ғой. Қайда барсақ та біздің тағамымызға жететін тамақ жоқ. Ол жақта да қазақ бауырларымыз бар. Бәрі біз барғанда бірінші тағам ол пешбармақ. Ет тағамы. Жылқының еті дегендей. Мен пловты ұнатамын шын. Палау. Палаудың ішінде де ет. Еттер бар ма? Қазы, қазы. Қазы. Жылқының қазы. Хан палау дейді, оны. Хан палау. Хан палау жақсы көреді деп айтайын. Енді бос уақыттарыңызда немен айналысасыздар, сүйікті істеріңіз? Бос, кішкене бос уақыт болса спорт тек қана. Спорт? Сіздікі? Әрине.
Мен ойнаймын теннис, сен ойнайсын теннис. Жарықтарды салқыта. Соңғы нүктесі спорт болып біткен екен. Сіз ойнаймын теннис, біз ойнаймыз теннис. Бұндарды балқыта. Я жаңа Зарина айтып қалдың ғой. Бос уақыт болса, кішкене бос уақыт болса, спортпен айналысам деп. Спортпен айналысатын көрініп тұр. Сіздерге. Спорт тек қана айналысып қоймай, спорт туралы әндер жазып жатыр. Осы стол теннисінен үш тілде, ағылшын тілінде I play tennis, we play tennis, favorite ball мойы. Оны Америкада болатын үлкен жарысқа шақырудамыз қазір қолданып, тек ағылшын тілінде. Енді жалпы ондай ән шығармаған екен. Мен соншалықты таң қалдым. Жекелеген бақыттарда. Жоқ, осы туралы. Жалын осы ретте бар ғой, Марат ағамыздың әндерін, қандай әндерін білесің? Халық біледі ғой ол. Сен ана өз ойындағы алмасқа айтқандай болды ғой. Алдыңда жүресе. Білемін. Ана туралы, әке туралы. Әке туралы. Жабыр. Жапырағын жайғандай терек. Тереңге тартқан тамыр. Алғашқы махаббат. Жүректі тербейді. Әріптестер, қызықтырып жібердіңіздер. Сен енді ойна жастар. Ойна. Тағыда, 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 Марат аға. Биле жастар, биле. Біздің студиямызға келгендеріңізге алғыс айтамыз. От бол болмасаң, жоқ бол деп өзіңіз қаншама қазақ жастарына, қазақ қауымына ұран тастап отырсыз. Расында да сіздің жаңағы жанашырлықпен айтып отырған ағалық өнер адамының үлкен бір ұраны, менің ойымша, көпшілікке бір сабақ болуы тиіс. Біз журналистер ретінде сіздің жанайғайыңызды расында түсініп отырмыз, жақсы жағынан түсініп отырмыз және болашақ сіздің ізбасарларыңызға үлкен сабақ болатынына сенімдіміз. Солай ғой? Иә, қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің таңғы қонақжай төрімізде Марат аға өзінің қызы, талантты қызы, өте әдемі, талантты, жан-жақты Заринамен бірге келді. Аға, көп рахмет. Тек қана жақсы жаңалықтармен біздің студиямызға жолға берейік. Иә, сәрсенбінің таңында сіздермен қайта қауышқанша аман сау болыңыздар.